Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қарағандыда 5-ші қабаттан құлаған курсант курстастарына кінә артуда. Еліміздің тыныштығына сүбелі үлес қосқан нәзік жандыларды тәртібі тастай қарағандылық полиция қызметкерлері құттықтады. Кеңес одағы тұсындағы сән үлгісі қайта жарыққа шықты. Қарағандыда 5-ші қабаттан құлаған курсант курстастарына кінә артуда. Бірнеше жерден ауыр жарақат алған Шыңғыс Амангелдиновтың беті бері қарап, тәртіп сақшыларға басқаша түсініктеме берді. Алғашқы тергеуде отбасылық проблеманың кесірінен секірдім десе, енді жолдастарым мені зорламақ болған дейді. Белгісіз себептермен тұрғын үйдің 5-ші қабатынан секірген 16 жастағы Шыңғыс Амангелдиновтың сол сәтте өмірі қыл үстінде болған. Жамбасы бірнеше жерден сынып, аязды күні ешкімнің қарауынсыз қалған жас жігіттің аяғы да қатты суықтан үскен еді. Бүгінде ауыр жарақатпен жансақтау бөліміне түскен бозбала есін жиды. Больной поступил, значит, с диагнозом тупая травма живота. Науқас 24 күні емханаға түскенде іш құрылысы мен жамбасы жарақаттанған болатын. Аяқ қолы үсіген. Енді ғана жансақтау бөлімінен шықты. Қазір жағдайы қалыпты. Оқиға 24-ші ақпан күні болған. Шыңғыс Амангелдинов жолдастармен бірге болған үйдің жоғары қабатынан секіріп кетеді. Көмектесуге барған курстастарынан Шыңғыс бұл оқиға жайлы ата-анасына айтпауды өтінген. Ну, милиция келді, скорая келді. Соседка, тетя Рита, мама, досы, со, келді, ну, кожа сад, соған, айтты, соған, сөйлесіп отырыңдар, деп. Сөйлесіп отырмын, соған айтады, типа, скоры шақырмаңдар, деген сияқты, ну, әкешеме айтпаңдар, дейді. Ал жәбірленушінің жақындары есірткі шеккен курстастары ұлдарын анайы жыныстық қатынасқа түсуге мәжбірлегенін айтады. Азапқа шыдамаған Амангелдинов ақыры осындай қадамға барды, дейді. Ал ұлының дін амандығын тілеген ата-ана әділдіктің орнауын талап етеді. Енді олар айтқан мен ондай болған шығынша өлім деп бағана сокурсниктердің көзінше бәленбе 100 бала бар ғой ішінде. Ондай болғанша еркектің намысын өзін қорғап сондай состояниеге келген сол секіріп кеткен болғаннан. Ал әскери мектебінің басшылығы курстастарының былық іске қатысы жоқ, бар кінә Шыңғыс Амангелдиновтың өзінен дейді. Айтуынша ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсыра алмаған азамат ата-анасымен ренжісіп қалған. Алғашында әлденеге ашуланып қылтимадан секіріп кеттім деп түсініктеме берген тәлімгер неліктен сөзін өзгерткенін түсінбей отыр. Қалай болды, қорытынды шығарады, соны кейін уже біз белгілі болады. Но қазір баланың айтып атқан сөзінде уже көп нестыковкалар бар. Ол бала былай айтады, на самом деле былай. Бала былай айтады, керекті өзіне, керекті жерлерінің барлығын білем, солай болды, солай болды, а өзіне керексіз жерлерінің барлығын. Ал полиция қызметкерлері әзірге түсініктеме бермейміз, дейді. Істің ақ қарасы тергеу амалдары аяқталған соң белгілі болады. Мейрамгүл Салқынбаева, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Нұр Отан партиясында облыстық мәслихат депутаттарының кезекті отырысы өтті. Онда халық қалаулылары күнделікті қажетті тағамдардан бағасын тұрақтандыруға Қарағанды облысы қандай шаралар қолданып жатыр деген мәселелер талқылады. Толығырақ Гүлназия Мирханқызының материалынан көріңіздер. Облыстық мәслихат депутаттары баға қадағалаушы мемлекеттік мекеме жетекшілерінің барлық тек баяндамаларын тыңдап қажетті сұрақтарына жауап алды. Күнделікті дастарханға керекті азықтың нарықтағы құны көтерілмейді десе де қанттың бағасы шарықтап тұр. Мысалы, бүгінгі таңда қант, біз тексеріс жүргізіп келеміз. Олар бұрынғы 25 теңге алған қалдық қанттарының өзін қымбаттатуда. Біз олардың бәріне ескертулер жасап қадағалаймыз. Ал кей аудандарда тіпті бидай өнімдерде қымбаттағанға ұқсайды, өйткені ешкім тегін жұмыс істегісі жоқ. Сондықтан да кейбір нан наубайханалары ұн өнімінің бағасын көтеруге мәжбір. Қазіргі таңда бидай тағамдарына баға орнату жұмыстары жүргізіліп жатыр. 43 теңгеге қалдырдық. Өткен жыл 37 теңге болған. Шағын кәсіпорындар үстіне кішкене пайда көретін, ал қазір абдырап қалды. Егер 43-ті қалдырсақ, олар қатты шығынға батып қалады. Ал облыстық ауыл шаруашылық басқармасының басшысы Бауыржан Асановтың сөзіне сенсек, наубайханалар енді нанды 43 теңгеден дүкенге жіберіп, халыққа 45 теңгеден сатылатын болады. Жаңалықтың бәрі жаман емес. Жақсысына келсек, облыс әкімінің арқасында нан өнімдер 50%-ға түсуі керек. Әкім мен тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының арасындағы өзара меморандумға қол қойылды. Білесіздер, оның барлық тараптарын біз қолдайтынын. Еш уайымға салынбаңыздар.
Еске сала кетсек, елбасы тапсырмасында баға мәселесіне жіті тоқталып, ешқандай олқылықтар болмауы тиіс деген болатын. Қарағанды облысында да осындай қадағалау секілді игі шаралар жиеленіп отыр. Гүлназия Берханқызы, Олжас Қаппасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Областық мәслихат депутаттары тек азық-түліктің ғана емес, дәрі-дәрмектің де баға саясатын назардан тыс жібермеді. Айтуларынша қаламызда протезінің жетіспеушілігі байқалады. Ал ауырғанда жанымызға шипа болар емнің түр-түріне баға әзірге тұрақты. Айтулы жиындағы бір қуантарлық жаңалық дәрі-дәрмектің нарықтағы құны бір қалыпты. 1150-ден астам атына затса емдік ұнтақтар тіпті тегін таратылады деп кепілдік берілуде. Ауыр дертке душар болғандарға бүгінде қажетті дәрінің анықтамалары да белгілі көрінеді. На сегодняшний день нами проведена работа, то есть заключен меморандум на более 230 наименований лекарственных средств, которые отпускаются по фиксированным ценам, которые цены мы зафиксировали на 10 февраля. И по комиссии этот меморандум будет действовать до двух месяцев. Но в последующем, я думаю, что есть у нас согласование со всеми аптеками, аптечными складами, оптовиками, что эти меморандумы будут дальше продолжены. Ал облыстық мәслихат депутаты Төре Қожа Тілемісовті протез жасайтын кәсіпорындардың жоқтығы мазалайды екен. Что получить себе протез, человек должен пойти записаться то ли в ЦОМ, то ли куда-то там, в очередь, потом ему так вот, потом, а если человек пожилой, его, я так думаю, умышленно туда отодвигают, что какая-то жопки или шелкель, то есть вот такое. Вот в этой части вообще, как вообще это все делается? Осуществляет непосредственно протезно-техническую помощь, это уже в разделе работы управления социальной защиты. Действительно, таких производств у нас мало по республике в целом, но сейчас мы вот на базе клиники Макожанова совместное производство с Кореей организовываем, чтобы производить эти протезы у нас. Но, к сожалению, да, их не хватает, это реально, потому что нету производства и в республике в целом, и в нашей области в том числе. Төлеген Сәдуақасовтың сөзінше, денсаулық сақтау басқармасы күн сайын баға саясатын қадағалау үстінде. Олар ең бірінші қымбат сұранысы жоғары дәрілерге барынша бағаны тұрақтандыруға тырысып бағуда. Өйткені халықтың көбінің қалтасы оларды көтермейді дейді. Аймағымызға келген әр емдік дәрмектер тіркеуге алынып отырады екен. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Қаппасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Еліміздің тыныштығына сүбелі үлес қосқан нәзік жандыларды тәртібі тастай қарағандылық полиция қызметкерлері құттықтады. Полицейлер бұл салада көп жылдар бойы қызмет атқарған асыл жанды ардагерлерді келе жатқан мерекесімен құттықтап, естелік сыйлықтар табыстады. Облысымызда 700-ге жуық әйел полицейлер жұмысын істеп, аймағымыздың тыныштығын сақтауда. Олардың құрметіне ішкі істер органының өкілдері концерттік бағдарлама ұйымдастырып, жылы лебіздерін білдіріп жатты. Бүгінгендер, раушан гүлдер, ер-азаматтардың тілектері барлығы да арулардың құрметіне арналған. 8 наурыз әйелдердің халықаралық мерекесіне орай, ішкі істер департаментінің қызметкерлері осы саланың ардагер аруларын құттықтап, әннен шашу шашты. Сонымен қатар бағалы сыйлықтар табысталып, ішкі істер департаментінің қызметкерлері нәзік жандылардың ел дамуына қосқан игі істері үшін алғысын білдірді. Бұрынғы полиция қызметкерлері де өз әріптестерінің мерекелік кешіне үлестерін қосты. Пожелать прежде всего здоровья. Ең бастысы сіздерге денсаулық, сүйіспеншілік, әдемілік, тыныштық тілеймін. Әр әйел жақсы көретін асыл тастардың да көп болғанын тілеймін. Жаңалықтарымызды одан жалғастырамыз. Халықаралық әйелдер күнін балалар мен жасөспірімдер үйінде де атап өтті. Айтулы күн қарсаңында салтанатты шара ұйымдастырылып, ардагер ұстаздар мен жас мамандарға құрмет грамоталары табысталды. Сонымен бірге мерекелік жиында жас балғындар өз тілектерін білдіріп, өнерлерін паш етті. Толығырақ тілшіміз Талғат Қали баяндасын. Ұстаздық еткен жалықпас үйретуден балаға деп Абай Құнанбаев айтқандай, бар ғұмырын шәкірт тәрбиесіне арнаған мұғалімдердің барлығы балалар мен жасөспірімдер үйінде бас қосты. Бүгін олар жиналысқа, олимпиадаға жиналған жоқ, білім саласындағы ер азаматтар ұйымдастырған концерттік кештің қонағы болуда. Гүлдерді қабылдаған нәзік жандылар қала әкімінің арнайы сыйлықтарына да ие болды. Қаламыздағы қала
білім саласының дамуына ең үлкен көп үлесін қосқан осындай ардагер ұстаз аналарымыздың барлығын бүгін шақырып, құттықтап, іс-шара жасап, сол ер азаматтардың атынан біз білім саласында қала бойынша ер азаматтар аз біз санымыз, сондықтан да сол аз болсақ та барлығымыз жиылып, қолымыздан келген өнерімізді көрсетейік. Әйелдер қауымымызға деген алғысымызды білдірейік деп, соларды мерекесімен құттықтайық деп, солардың алдарында осындай жеткен жетістіктеріміз үшін басымызды иейік деп сондай іс-шара өткізіп жатырмыз. Бұл өнерлі кеште азаматтармен бірге ұстаздарды балабақшаларда тәлім алатын балғындар да құттықтады. Айтулы мейрамдарын орай өздерінің аналарына жылы лебіздерін де білдіріп жатты. Ал Бағдат Бақтиярқызы білім саласына 40 жылын арнапты. Зейнеткер еңбек жолын қазақ тілі мен әдебиеті мұғалімінен бастаған. Білім басқармасында бірнеше жыл еңбек еткен, ол қаламыздағы 36-шы мектептің директоры қызметіне тағайындалған. Бүгін бір ерекше мерекеге жиналып отырмыз. Мына балалардың сарайында шын мәнінде өзімізді бала болған тәріздіміз. Есіктен кіргеннен жақсы бір мерекенің лебі есіп тұр. Мұнда бүгін осы Қарағанды қаласының мұғалімдері, ұстаздары жиналып жатыр. 8-ші наурыз қандай керемет әдемі мереке, жан-жануар, табиғат гүлденіп, әдемі бір көңіл күй сыйлайтын мереке. Бүгінгі кеште аналарға арналып ән айтылып, өлеңді оқылды. Қарағанды қаласының бас мұғалімі Дулат Жекебаев шаһар әкімінің сыйлықтарын табыстап, әріптестерін, нәзік жандыларды келе жатқан мерекелерімен құттықтады. Талғат Қалиұлы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Кеңес одағы тұсындағы сән үлгісі қайта жарыққа шықты. Көктемгі ретро-блюз тақырыбында өткізілген көрме инсталляциясының ашылуы облыстық тарихи өлкетану мұражайында өз жалғасын тапты. Бұл жайлы тілші бейне материалынан тамашалаңыздар. Көрмедегі ұсынылған сән үлгілерінің басым бөлігі 20 жыл бұрынғы туындылар. Кештің өтуіне бірден бір себеп халықаралық әйелдер мерекесі. Түрлі түсті әдемі көйлектер мен бас киімдер, сөмкелер көрме сәнін жандандыра түсті. 1985 жылы Польшадан әкелінген көйлекті осы көрмеге қатысушы Наталья Демиденкованың ұсынуы сөзіміздің айғағы десек те болады. Платье импортного производства в Караганде, таких платьев было всего два. Я, конечно, оно выглядело очень эффектно. И хочу сказать, что, по-моему, актуальность оно не потеряло и сейчас. Я думаю, что летом я его буду носить. Көрмеге сервис мода колледждерінің студенттері де қатысты. Сән үлгілерін халыққа ұсынған қатысушылар талай қонақтың таңдайын қақтырды. Бұған Қазақстан Республикасының сурешілер одағының мүшесі модельер Галина Суворованың да қатысуы кештің жоғары деңгейде өткізілуде екендігін растайды. Мода во все времена была очень сильным, мощным инструментом. И мода всегда покоряла, мода вдохновляла, мода объединяла очень много людей разного уровня и разного класса. Сәнді көйлектерді тамашалаған қонақтар бір сәтке сән әлеміне сапар шеккендей көңілді қайтты. Ұйымдастырушылар болса осындай көрмелердің өткізілуі көптеген туындылардың жарыққа шығуына себеп болатындығын жеткізді. Мирамгүл Салқынбаева, Мақсат Бейсенаев, Олжас Ғаббасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылы құтқарушылар қыстағы қалың қардың суы қаламызды басып кетпес үшін көктемнің алғашқы күнде бірқатар істер атқаруда. Осындай шара бүгін Федоров су қоймасында өтті. Төтенше жағдайлар басқармасының мамандары бұл жердегі судың көлемі арнадан асып, қасындағы елді мекендерге қауіп төндірмеу үшін арнайы қосымша арық қазды. Аталмыш су қоймасынан артылған су қоры Саран мен Абай қалаларында орналасқан өзендерге жіберілмек. Айта кететін жайт, ертеңнен бастап облысымызда республика көлемінде оқу жаттығу апаттардың алдын алу шаралары басталады. Осы Федоров су қоймасына мына Соқыр өзенінен келіп құйылатын судың арнасының тазалау. Оған міне осы Федоров су қоймасының иелігіндегі Қарағанды су қоймалары мекемесі міне жұмыстарын жасап атқарып атыр. Соны біз енді өткенде ғана осы қойманы комиссиялық тексерістен өткізіп, қандай жұмыстар атқарылатын сонда көрсеткен болатынбыз актіде. Соны қазір орындатып, осының бәрін тазартқызып, енді биылғы жылы су тасқынын болдырмау мақсатында осындай жұмыс атқарылып атыр.
Енді салықты уақытында төлемеген кәсіпкерлер банктегі есептік шоттарынан айырылатын болады. Бұл жайлы бүгін Ротан партиясының ғимаратында өткен жиында белгілі болды. Қазақстан Республикасы салық комитетінің заңнамасына біршама өзгертулер мен толықтырулар енгізілді. Келесі материалда. Отырысқа бірнеше жекелеген ұйым басшылары мен заңды тұлғалар қатысты. Жиындағы негізгі тақырып жер, көлік, кіріс салығы ауқымын қамтыды. Салық департаментінің жетекшісі Талғат Мамаев салық төлеушілерді жиын жұмысымен таныстырды. Наших начальников управления. Сегодняшний семинар будет состоять из нескольких блоков. То есть первый блок – это работа с залом и выступление, разъяснение именно общего характера. А потом конкретные вопросы можно будет уже получить налогоплательщикам в 11 секциях, которые сегодня у нас расположены в фойе зала, которые направлены по определенным конкретным тематикам. Это специальные налоговые режимы для субъектов малого предпринимательства, это крупный бизнес, это плательщики налога на добавленную стоимость, это отдельные вопросы по налогу на имущество, транспортному и другие прочие вопросы. Қарастырылған мәселелердің ішінде салықты қалай және қандай мерзім ішінде төлеу қажеттігі де айтылды. Ғимарат ішіне арнайы салық төлеушілерге сауал жолдау жәшігі де қойылған. Заңды және жеке тұлғаларға арналған бұл жиында қандай сұрақтар болатынын палата басшысы Ермек Әбілден тілге тиек етті. Бүгін өткізіп отырған шара өте маңызды болып келеді. Әрине, бұл әрбір салық төлеушілерге жаңағы салық кодексінің өзгерістеріне байланысты өткізіп отырған семинар. Бұл семинарды біз салық департамент бірігіп өткізіп отыр. Және де оған осыған орай өздеріңіз білесіздер, осы таяуда ғана мораторий жарияланды елбасының атынан. Сол мораторийға сай қандай да тексерістер жүргізіледі салық департаментінің атынан, қандай тексерістер жүргізілмейді, сол мәселесі бойынша тоже бүгін сұрақтар көтерілетін болады. Салық департаментінің төлемшілерге заңнаманы таныстырудан бастау алған отырыстың соңы үздік салық төлеушілерді марапаттаумен аяқталды. Ал шара ұйымдастырушылары келесі жиын алдағы күндері басқа қалада да жалғасын табатынын жеткізді. Данный семинар вообще стала добрая традиция в начале года каждый год встречаться с налогоплательщиками, разъяснять те новые изменения, которые вступают в силу, для того, чтобы определить курс и правильное направление наших налогоплательщиков. И этот семинар мы проводим ежегодно. Второй блок этого семинара это будет проводиться у нас в городе Джисказган на следующей неделе, 12 марта. Мирамгүл Салқынбаева, Мақсат Бесенаев, Олжас Ғаббасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтарымыз осы болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42 06 49 телефонына қоңырау шалдырмақ паңыздар. Өздеріңізбен қоштасамын. Амандықтар жүзесі.